Сәлеметсіздерме, оқушылар. Назарларыңызды экранға аударып, суреттерге мұқият қарап, сабақтың тақырыбын болжаңыз. Мына заттардың атауын білесіз бе? Бұл қай ғасырға жататын әшекей бұйымдар? Әрине, оқушылар, бұлар аң стиліндегі әшекей бұйымдар. Олар көне ғасырдың бұйымдары. Біз сіздермен бүгін Қазақстанның көне қалалары және Ұлы Жібек жолы атты 4-ші бөлімді бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – Ұлы дала өркениеті. Бүгінгі сабақта одағай түрлерін ажырата аласыз, ауызша жұмыстарда орынды қолданасыз. Сабағымыздың жаңа сөздерімен таныс болыңыздар. Оларды түсіндірме сөздікте берілген анықтамалар арқылы есте сақтап алыңыздар. Жиһан кез. Жер жүзін кезуші, аралаушы, жиһангер. Отырықшы. Бір жерді тұрақты мекен етіп, қоныс тепкен, орныққан. Тоғысу. Әр тараптан келіп, бір-бірімен түйісу. Өркениет – белгілі бір қоғамдық саяси формацияның мәдени дамуы жағынан көтерілген сатысы. Өңдеу – бір нәрсенің кемшілігін түзету, ретке келтіру. Жаңа сөздерді әрдайым қайталап, жаттап жүріңіздер. Ал енді Геродот туралы берілген қысқаша мәліметке назар салыңыз. Геродот – ежелгі дәуірдегі грек тарихшысы, тарих атасы деп танылған, әйгілі тарих кітабының авторы, жиһангез. Ол шамамен біздің заманымыздан бұрын 484-425 жылдары өмір сүрген. Геродот Кіші Азиядағы Каликарнас қаласында дүниеге келген. Геродот көрген, естіген, оқыған материалдарын жинақтап, артына тарих атты үлкен еңбек қалдырды. Қол жазбаларының ішінде бізге жеткен Флоренция нұсқасы ағылшын, орыс, тағы басқа тілдерге аударылған. Геродот сақтарды азиялық скифтер деп атаған. Олай болса, ары қарай сабағымызды жалғастырып, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Алған мәліметіңіз бойынша кестені толтырыңыз. Геродот кім? Жауабыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Сонымен Геродот кім? Геродот – сақтар туралы жазған адам. Грек – тарихшысы. Тарих – атасы. Жиһангез. Әйгілі тарих кітабының авторы. Жарайсыздар балалар, сіздер де дұрыс жаза алдыңыздар деген сенімдемін. Олай болса, келесі тапсырмаға назар салайық. Екінші тапсырма. Мәтінді тыңдаңыз. Ежелгі Қазақстан мәдениеті немесе Ұлы дала өркениеті Еуразия өркениетінің басы. Жалпы адамзаттық өркениеттің құрамдас бөлігі. Ұлы далада өркениеттің орнауына себеп болған бірнеше фактор бар. Алтайдан Донға дейін созылған Ұлы дала екі құрлықтың басын қосты. Ол Еуропа мен Азияның қақпасы болды. Дала өркениеті біздің жыл санауымыздан 1000 жыл бұрын пайда болды. 7000 шақырым жер қамтылды. Біздің жыл санауымыздан бұрынғы 4000-ші жылдың соңында түркі жұрты ең жүйрік аң жылқыны қолға үйретті. Ұлы дала Әмудария мен Сыр арқылы Қытай, Парсы, Үнді, араб өркениеттерімен тоғысты. Дала баласы табиғи ортамен толық үйлесімде өмір сүрді.
Оған шығармашылық эволюция тән болды. Олы дала арқылы өтетін олы жібек жолы, сауда жолы ғана емес, мәдениеттердің тоғысу жолы еді. Сырдарияның бойында 300-ге жуық қала мен елді мекен болды. Сахарада көшпенді дала мен қала өркениеті қатар дамыды. Аң стиліндегі таңға жайып зергерлік өнер дамыды. Ұлы далада салтанат құрған түркі елі Еуразия сахарасындағы тұңғыш империя еді. Сол дәуірде түркі жазуы пайда болды. Мәтін мазмұны түсінікті болса, үшінші тапсырмаға назар аударыңыз. Үшінші тапсырма. Дала өркениетінің даму факторлары тақырыбында сызбаны толтырыңыз. Сәл ойлануға мүмкіндік берейін. Жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Бірінші, ұлы дала екі құрлықтың басын қосты, яғни Еуропа мен Азияны қосты. Екінші, көптеген жерлер қамтылды, жылқыны қолға үйретті. Үшінші, Қытай парсы, үнді, араб өркениеттерімен тоғысты. Төртінші, ұлы жібек жолы. Сауда жолы. Дала мен қала өркениетінің дамуы. Бесінші, аң стиліндегі таңға жайып зергерлік өнер дамыды. Алтыншы, түркі жазуы пайда болды. Олай болса, оқушылар назарымызды экранға аударып, тілдік бағдармен таныс болайық. Бүгінгі сабағымыздың тілдік бағдары – одағай. Есте сақтаңыз. Одағай – толық мағынасы болмайтын, адамның түрлі көңіл күйін білдіретін, және жан-жануарларға қаратылып айтылатын сөздер. Одағайға тән негізгі белгілер. Лексикалық мағынасы болмайды. Сөйлемдегі басқа сөздермен грамматикалық байланысқа түспейді. Сөйлем мүшесі қызметін атқара алмайды. Одағайдың үш түрі бар. Көңіл күй одағайлары, жекіру одағайлары және шақыру одағайлары. Бүгінгі сабақта біз сіздермен көңіл күй одағайларымен жұмыс істейтін боламыз. Көңіл күй одағайлары – шаттану, таңырқау, ренжу, өкіну, қуану мәнінде қолданылады. Мысалы, пәлі, алақай, пай-пай. Ал енді осы тілдік бағдарды тапсырма арқылы бекітіп алайық. Төртінші тапсырма. Ұлттық мұражайда тақырыбында көңіл күй одағайларын пайдалана отырып диалог құраңыз. Дайын болсаңыздар, ықтимал жауапқа назар салыңыз. Сәлем, Арман. Ахлеп, ухлеп, қайдан сонша шаршап келесің? Сәлем, Айнұр. Мен ұлттық мұражайдан келе жатырмын. Қап, сенің мұражайға баратыныңды білгенімде, мен де бірге барар едім. Сен қандай экспонаттарды көрдің? Ұлы дала өркениетіне қатысты экспонаттарды көрдім. Шіркін, сен де оларды көргеніңде ғой. Екеуіміз сыныптастарымызға әр бұйымды сипаттап айтып берер едік.
Пай-пай, Арман, сенің таңданғаныңа қарағанда, расымен өз көзіммен көру керек сияқты. Айнұр, ертең мен інімді осы мұражайға апарамын. Қаласаң, бізбен бірге жүр. Алақай, жақсы болды ғой. Достарымызға айтайық. Бірге барайық. Ал енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Нені біліп, нені үйренгендеріңізге назар аударайық. Бүгінгі сабақта жаңа сөздермен таныстыңыз, олардың мағынасын түсіндіңіз. Ұлы дала өркениеті туралы мәтінмен танысып, тапсырмалар орындадыңыз. Одағай ережесімен танысып, тақырып аясында диалог құрастыра алдыңыз. Осымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар!